Қазақстан әлемге халқы үш тілді пайдаланатын мәдениетті ел ретінде танылуы тиіс. Шаһарымыздағы нөмірі 57-ші қазақ мектебінде үш тұғырлы тіл саясатын қолдап, бірқатар пәндерді ағылшын тілінде жүргізе бастаған. Лицей жағдайында көп тілдік элементтерін қолдану жобасы аясында аталмыш оқу ордасының ұстаздар қауымы да тіл меңгеру курстарынан өтіп жатыр. Бұл номер 57-ші мектеп жанынан құрылған шағын орталық мектеп жасына жетсе де кішкентай бүлдіршіндер ағылшын әліпбиін жаттап біршама сөздерді де үйреніп үлгерген. Өз кезегінде мамандар ересек адамдарға қарағанда жас балалардың тілді меңгеру қабілеті жоғары болады дейді. Қазір аталмыш оқу ордасындағы жас мамандар бірқатар пәндерді ағылшын тілінде оқытуды бастап кеткен. Ал тілді енді меңгеріп жүрген ұстаздар қауымы аптасына бір реттен дәріс алып, пәндік терминологияларды үйренуде. Түсіп Пұшана тарих пәнінің ұстазы, заман талабынан қалысқысы келмейтін оқытушы, демалыс уақыты болса да курстан қалмай ағылшын тілін үйреніп жүр. Енді мен ойымша 50 жылда ел жаңа дейді, қазіргі заман талабы бойынша бізге де осы ағылшын тілін игеруге керек деп ойлаймын. Енді мен өзім қазір ойлауымша, біз қазақ халқы енді екі тілді біз еркін игерудеміз. Орысша да, қазақша да біз жақсы білеміз. Енді мынау ағылшын тілді игеруге атсалысып отырмыз. Номері 57-ші мектеп оқу жағдайында көп тілділік элементтерді пайдалануда 2014 жылдан бері қолға алған. Қазір оқу ордасында физика, информатика, география сияқты техникалық пәндер ағылшын тілінде жүргізіліп жатыр. Алдағы уақытта мектеп басшылығы жаратылыстану бағытындағы барлық пәндерді шет тілінде өткізуді жоспарлап отыр. Үш тілде оқытып, балаларды жаратылыстану бағытында, сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз балалармен. Ол мектепке дейінгі білім беруден басталады. Біздің мектеп лицейде шағын орталық болғандықтан, сол шағын орталықтан бастап ағылшын тілін балалардың жаттықтырамыз. Одан кейін 5-ші сыныптан бастап осы жаратылыстану бағытындағы пәндерден қосымша терминдерді ағылшын тілінде оқытып, соны ағылшын тілінде аудармасын жасатып, қазақша жұмыстар жүріп жатыр. Айта кете, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2019 жылға дейін елімізде үш тілді білім беруге көшуде еш кедергі болмауы керек деп айтқан болатын. Сол себепті де алдағы 10 жылдың ішінде кез келген орта мектептің оқушылары шет тілін толық үйреніп, еркін сөйлейтін дәрежеге жетуі қажет. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды, телеарнасы.